Кешара Карнафернде қорытынды жаңалықтар студияда Ақпөпе Тәңірберген. Алдағы бағдарламадан көретіндеріңіз. Жүргізушілердің құлағына алтын сырға. Есіл өзен арқылы өтетін көпір іске қосылып, республикалық маңызға ие жолдағы қозғалыс қалыпқа келтірілді. Полицейлер мобильдік оператор компаниясына шығын келтірген хаккерді ұстады. 25 жастағы Петропавлды құялы байланыс трафигін ұрлап келген. 14-15 жас аралығындағы жас былғары қолғап шеберлерінің байрақты бәсекесі. Петропавлда бокстан облыстық жарыс бастау алды. Терскеліктер үшін көптен күткен жаңалық кеше Есіл өзені бойынан өтетін көпір халық игілігіне тапсырылып, қозғалыс қайта жанданды. Жөндеу жұмыстары салдарынан бұл жол 2 ай бойы жабық болды. Толығырақ тілшіміз Эльмира Садуақасова әзірлеген бейне материалда. Есіл өзені бойындағы мына көпір арқылы қозғалыс тура 2 ай бойы тоқтап тұрған республикалық маңызға ие жол арқылы Заречный, Былғары зауыты кенттері мен Мамлютка Қостанайға қатынауға болады. Алайда жөндеуге жабылғандықтан терскеліктер қала сыртына 20-шы ықшам аудандағы дамба арқылы қатынап жүрді. Сондай-ақ жөндеу жұмыстарына байланысты 2-ші және 6-шы автобустарда бағыттарын өзгерткен болатын. Соңғысы Ойқала ауданына жетпей бұрылып кететін. Ал енді тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Кеше ғана бұл көпір халық игілігіне тапсырылып, қозғалыс қайта жанданды. Было очень неудобно нам. Көпірдің жөндеу жұмыстарына жабылуы үлкен қолайсыздық туғызды. 2 ай бойы Заречный кенті мен қатынау үшін жаяу баруға тура келетін. Жөндеу жұмыстары аясында асфальттың 600 метрі толығымен ауыстырылыпты. Алайда қазіргі уақытта шаруаның тек 90% тәмамдалған. Үстіміздегі айдың соңына дейін көпірдің төменгі жағындағы жөндеу де аяқталады. Работы были начаты в августе. Негізгі жұмыстар тамыз айының 4-ті басталды. Жоспар бойынша жөндеу 3 ай көлемінде жүргізілуі керек еді. Алайда мердігерлер шаруаны 2 ай ішінде бір жақты етті. Жол толығымен жаңартылды. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 125 миллион теңге бөлінген. Ал қаланың орталығын жұмысшы кентімен байланыстыратын мына көпірде жұмыс әлі қызу жүргізілуде. Темір жолдың үстімен өтетін бұл нысан осы жылдың маусымында жабылған болатын. Пестрая көлі маңындағы мына көпірдің ашылуын өңір тұрғындарына әлі аздап күту қажет. Ауа райына байланысты мердігер компания бір жолақтың қолданысқа берілу мерзімін осы айдың соңына дейін шегеріпті. Жоба жоспарына сәйкес жол 2018 жылдың қарашасында тапсырылуы қажет. Алайда мердігерлер нысанды мерзімінен бұрын жөндеп аяқтаймыз деп отыр. Жалпы жоба құны 1 миллиард 258 миллион теңгені құрайды. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Қалада түрлі санаттағы ұрылар көбейіп кетті. Интернет трафигін жымқырып, полиция іздеуіне түсті дегенде естуіңіз бар ма? 25 жастағы Петропавлдық үйінде отырып, белгілі мобильді оператор компаниясының интернетін ұрлап ақша тапқан. Тәртіп сақшыларына ұсталып қалған хаккердің ендігі жайы не болмақ? Биыл көктемде полицияға телефон трафигінің қайда кетіп жатқанын білмей дал болған мобильді операторлар компаниясының өкілі хабарласқан. Тәртіп сақшылары жақында трафик тұрлап отырған хаккердің мекен жайын анықтады. GSM құрылғы орнатылған пәтерден түскен сигнал адастырмай компьютер алдында отырған 25 жастағы қала тұрғынына жетелеп барыпты. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, радиосигнал, наверное, какой-то. Для чего? Я тонкости работы этого оборудования. А кто его поставил? Вы сами ставили его? Нет. Жұмыссыз азамат осы ұрлықпен күнелтіп отырған. Тінту барысында үйінен әртүрлі ұялы телефондар, модемдер, 4800-ден артық сим-карта мен ақша аударымдарын растайтын төбіртектер, антеналар, ноутбуктар мен микросхемалар тәркіленді. Көрсетілген факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 205 бабының 1-ші бөлімі бойынша тергеу амалдары жүргізілді. Күдікті ешқайда кетпеу туралы қолғатпен босатылды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Хаккердің келтірген шығын мөлшері есептеліп жатыр. Ақпөпе Тәңірберген ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Мемлекеттік органдарда әлі де болса жұмыс дұрыс жүйеленбеген. Мамандар құжаттарда жиі қателік жасайтын көрінеді. Бір кәсіпкерлік субъектісіне салынған айыппұл мөлшерін дұрыс белгілемесе, енді басқасы бизнесменнен қарыз алып берешегін біраз уақыт қайтармай жүрген. Мемлекеттік қызметкерлерге қатысты осы тектес олқылықтар әдеп жөніндегі кеңесте қаралды.
Жергілікті атқарушы органдарда штаттар толық емес. Кестеге сай мамандарды оқыту жоспары дұрыс орындалмауда. Бүгінде Мамлют ауданының әкімдігінде 15 мемлекеттік қызметшінің орны бос тұр. Әдеп жөндегі кеңестің төрағасы ғалым Тұрсынбаев аудан әкімі Ерболат Бекшеновке жағдайды түзетуді тапсырды. Часть вакансии не заняты. Мамлют ауданы әкімдігінде кейбір жұмыс орындары 2 жыл бойы бос тұр. Қызметкерлерді тарту жұмыстары сылбыр жүргізіліп жатыр. Онымен қоймай, қайта даярлау курстарына жіберілетін 40 қызметкердің орнына 21-ін ғана жоспарға жазып қойыпсыздар. Ішкі аудит департаментінің тексерісі бойынша Мамлют ауданының әкімдігінде 107 миллион теңгенің бұзушылығы анықталды. 7 маман әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Алдағы уақытта осы олқылықтар қайталанбайтын болсын. Әдеп кеңесінің отырысында жеке сот орындаушыларының жұмысы туралы да айтылды. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Дегенмен, тұрғындар тарапынан шағым болса ескерту алады. Заң бұзушылықты қайтадан жасаса, лицензиясынан айырылады екен. Кейін Аққайың ауданы әкімінің орынбасары Қанат Әленовке қатысты тәртіптік іс қаралды. Ол жеке кәсіпкерден гүл сатып алып, қарызды бірнеше ай бойы қайтармай жүрген көрінеді. Сол үшін оған кеңес мүшелері қатаң сөгіс түріндегі жаза берді. Направить эту информацию во все районы. Өзгелеріне сабақ болсын. Осыған ұқсас жағдай өзге аудандарда қайталанбасын. Әкімдік аппараттарына хабарласып, алдын алу шараларын жүргізіңіздер. Бұдан соң Петропавл қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Сайран Исболатов және заң бөлімінің басшысы Әлия Талипова қатысты тәртіптік іс қаралды. Бұлардың жұмысқа деген салғырттығынан кәсіпкерге айыппұл мөлшері дұрыс белгіленбеген. Мұны әдеп жөніндегі кеңес мүшелері өрескел қателік деп таныды. Қос мемлекеттік қызметкер өздері атқарып жүрген қызметке толық сай емес деп танылды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Елімізде жеке заңгерлер институтын дамытуға екпін берілмек. Өйткені соңғы жылдары заңгерлердің жұмысына шағымданушылардың қатары көбейіп келеді. Осыған байланысты әділет магистралі министрі заң жобасын әзірлепті. Сол туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде сөз қозғалды. Бүгінде республика бойынша 12600 адвокат құзырлы органда ресми түрде тіркелген. Алайда солардың тек 35% ғана нақты жұмыс істеуде. Осы орайда алдағы уақытта адвокат тапшылығы мәселесін шешу жоспарда бар. Ол үшін әділет министрлігі заң жобасын әзірлепті. Жоба аясында мамандарды іріктеу жүйесі қатаңдатылады. Чтобы стать адвокатом, необходимо высшее. Үміткерлер жоғары білімді. Адвокаттар алқасында кемі жарты немесе бір жыл тағылымдаманы өткен болуы тиіс. Кандидаттар аттестациядан өтіп, адвокаттар алқасына мүшелікке енеді. Оған қос адвокаттардың жұмыс жүктемесі тым көп. Мамандардың көмегіне жүгінушілердің қатары жылдан жылға артып келеді дейді спикерлер. Осыған байланысты елімізде жеке заңгерлер институтын дамытуға екпін берілмек. Барлығы заң аясында реттеліп отырады. Жеке заңгерлер де адвокаттар сияқты сынақтан өтеді, мемлекетке салық төлейді. Қаржылық кіріс шығыс операцияларын ашық жариялап тұрады. Осылайша олардың халық алдындағы жауапкершілігін арттыру көзделген. Аталмыш заң жобасын әділет министрлігі әзірлеген. Қазіргі таңда заңгерлер оны қызу талқылауда. Ол заңгерлердің жұмысын жетілдіріп, қызмет көрсету сапасын арттыруға бағытталған. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға бейімдеп, олардың еңсесін тіктеп, мәдени өмірге көптеп тарту, қазан айының екінші жексенбісі кембағал адамдардың мерекесі. Осыған орай облыс орталығында фестиваль өтті, тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Бүгіндері өңірімізде 28194 мүмкіндігі шектеулі адам тұрып жатыр. Олардың 2000-нан астамы балалар мен жасөспірімдер. Осы сынды жандарға демеу көрсету мақсатында облысымызда 5-ші жыл қатарынан әлеуметтік жобалар байқауы ұйымдастырылып келеді. Үздік жобалар республикалық кезеңге жолдамалады. Биыл бұл сайыста жылжымалы монша жасап шығарған 32 жастағы петропавлдық Олихан Ыбраев жеңіске жетті. Баня на колесах. Бұл жылжымалы монша бір жыл жұмыс істеп келеді. Оны жасау үшін бір жылдан астам уақытпен 1 миллион теңге қаражатым кетті. Бұл нысанның ішінде 4 адам жуына алады. Жұмасына шамамен 20 шақты жанға барып, қала бойынша қызмет көрсетіп тұрамыз. Жуырда Астана қаласында өткен байқауға қатыстым. Мұнда тұғырлы орнынан көрінбесем де, менің жобамды елеп, бағалы сыйлықтар тарту етті. Фестиваль аясында сахна төріне сенситив балдық би ансамблі шықты. Өнер ұжымы есту қабілеті бұзылған балаларға арналған мектеп интернатының оқушыларынан құралған. Бұл ұл-қыздар ансамблі өнер сахнасында ғана емес, ел және шетел аумағында өтіп жүрген байқауларда өнер көрсетеді. Бұл топқа бидің қырсырын Ольга Ростовщикова 11 жыл бойы баулып жүр. Әуелі есту қабілеті бұзылған балалармен жұмыс жасау қиын болатын, бірақ мен олардың ымдарына ақырын-ақырын үйреніп кеттім. Ұл-қыздардың денсаулығында кішігірім ақау болғанымен олар өте дарынды.
Айта кетсек, шараясында мүмкіндігі шектеулі балалар бенелеген суреттер мен түрлі қолынер туындылары көрмеге қойылды. Сондай-ақ денсаулығында ақау бар жандар, жиналғандар алдында өз өнерлерін паш етті. Тоқжан Ақмағамбетова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. 21-ші ғасыр солтүстік Қазақстан облысы. Осындай тақырыпта 4-ші мәрте өңір музейлерінің экскурсия жүргізушілері байқауы өтті. Мамандар 4 кезеңнен тұратын сында 3 тілде өз білімдерін көрсетті, толығырақ келесі бейне материалды. Байқауға Петропавлдағы 4 аудан орталықтарының 7 музейі қатысып отыр. Экскурсия жүргізушілерінің дайындығы жоғары. Себебі жылдағыдай емес, биыл сайыс шарты өзгерген. Олар қонақтарға жәдігерлерді мемлекеттік тілде ғана емес, орысша керек кезінде ағылшынша да таныстыра білулері керек. Family, leisure and social majors and education center. Маржан Таушарова Шалақын ауданының тарихи өлкетану мұражайында 8 жыл еңбек етеді. Іздемпаз маман ағылшын тілін меңгере бастаған. Өзі қызмет ететін музейінде тұрған әр жәдігер жайындағы ақпаратты жатқайтады. Музейде тұрған ескерткіштердің ішінде бөліп жаратыны жоқ, бәрі құнды дейді. Бүгін өз әріптестерінен ерекшеленіп, үздік атанудан үмітті. Шалақын ауданының музейі 1986 жылы құрылған болатын, сол кезден бастап жылдан жылға біздің ауданымыздың қоры ұлғайып келуде. Қазіргі кезеңде 4015 жәдігер бар, жалпы музейде 8 зал, әртүрлі тақырыптарға негізделген. Соның ішінде енді құнды жәдігерлер деп, ол біз өзіміздің ұшқыш ғарышкер Викторенко Александр Степановичтің дайындық костюмі, жеке заттары, ғарышкердің тағамы бар. Ал келесі жаңалық оқиға адамдар кезеңі әлде қайда қызықтырақ. Қатысушылар берілген тақырыпқа қиялындағы жерде белгілі топқа экскурсия өткізулері шарт. Қазылар алқасы олардың бойындағы экскурсия шығаттан пысықтық пен шапшаңдыққа киім үлгісімен өзін ұстауына да көңіл аударады. Мұражайдың беті деуге болады, осы экскурсия жүргізушілері. Сондықтан дағы алдына келген қонақтың жан жақтан қай салада болмасын қонақтар келеді, соларға мысалға қалауменен экскурсия өткізу керек. Яғни тілін табуы керек келген көрермендердің. Сондықтан дағы әр тілде дайын болуы керек экскурсия жүргізушісі. Осы мақсатта біз мінекей өңіріміздің облыс орталығының жаңа облыстың жаңа аудандарымыздағы мұражай экскурсия жүргізушілерінің талаптарын тексергіміз келіп отыр. Жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар тағайындалады. Ал келер жылы солтүстік Қазақстан музейлеріндегі экскурсия жүргізушілерінің байқауын халықаралық дәрежеде өткізу көзделіп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Теріскелік өнерпаз республикалық байқаудан жүлделі оралды. Қолөнер мектебінің оқушысы Алматы қаласында ұйымдастырылған Алтын қазына сайысында үздік үштіктен көрінген. Ол конкурсқа Аққайыңдар өлкесінің бар сұлулығын жеткізетін туынды әзірлепті. Тілшіміз Эльмира Сәдуақасова баяндасын. Мұндағы оқушылардың барлығының он саусағынан бал тамған жеткіншектердің бірі ағаш, қағасынды материалдардан қолөнер бұйымдарын жасауға басымдық берсе, бірі пейзаж бен натюрморт салуды жандарына жақын тартады. Ал Элина Тажиева бұл екі бағытты қатар алуда. Туған жер атты суретті салу үшін бұрымды бірнеше техниканы қолданыпты. Нәзік жандының бұл жұмысы жуырда ғана Алматы қаласында өткен Алтын қазына сайысында үздік үштіктен көрінген. Каждый раз пробую какие-то разные жанры живописи. Бұндай техниканы бұрын сонды қолданып көргем жоқ. Сызбаның үстіне ағаш қабықтарын жабыстырып, оны үстінен түрлі түсті қылып боядым. Жалпы солтүстік Қазақстан қайынды өлке деген атаумен танымал. Сондықтан да осындай суретті салуды шештім. Қар түскен кезде орманға барса, күздің жауын аларлық та ерекше әдемі көрініске тап боласын. Осы көркемдікті барынша жеткізуге тырыстым. Байқауда еліміздің түкпір-түкпірінен ең мықты деген суретшілер мен қолөнершілер бақ сынаған. Олар 5 аталым бойынша сайысқа түсіпті. Жалпы қолөнер мектебінің тәлімгерлері осындай конкурстарға әрдайым қатысып тұрады. Помимо именно самой выставки. Байқауда балалар сайысып қана қоймай, осы саланың ең үздіктерінен тәлім алдым. Қатысушыларға арнап шеберлік сағаттар ұйымдастырылған. Олар бірнеше бағытта жүзеге асырылды. Сөйтіп біздің тәрбиеленушілеріміз байқаудан мол азықпен оралды деп айта аламыз. Қазір білім ошағында 600-ден астам оқушы өздерінің шеберліктерін шыңдауда. Эльмира Садуақасова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Теріскелік кемеңгер күйші Серікбай Құсайынов 80 жасқа толды.
Оның өнер саласында алатын орын ерекше. Қария өткен ғасырдың 60-шы жылдары Петропавлда алғашқылардың бірі болып домбыра сыныбын ашқан. Сөйтіп жүздеген тіпті мыңдаған оқушыға қош шекті аспапқа деген махаббатты ұяла табілді. Бүгінде шәкірттер мен үзеңгілестері мерейтой иесін құттықтап өздерінің жылы лебіздерін білдірді. Өнерге деген сүйіспеншілік Құсайынфтар отбасына анасының айтқан бесік жыр арқылы дарыған болу керек. Серікбай Бәриұлы аға қарындастарымен бірге кішкентайынан өнерге жақын болыпты. Барлығы бірдей басымдықты қазақтың киелі қара домбырасына берген. Қазір олар қош шекті аспаптың құлағында ойнап, оны кейінгі ұрпаққа үйретуде. Қазақтың қара домбырасын мен 9 жасымда үйрендім. Оған ең алғашқы қожа берген жыраудың елім аянын біздің жиеніміз Әбілкәрім деген кісі үйретіп еді. Басқа асаптардың қажет қылған жоқпын. Маған өмірлік серігім, түсімді көргенімді, өңімді де, тірігезімді дегі жан серігім домбыра болды. 80-нің сенгіріне шығып отырған Серікбай ата өз жанұясында домбыра әуеніне баулап өсірген. Ұлдары да, немерелері де Дина Нұрпейісова мен Құрманғазы Тәттімбеттің бір сыпыра күйін жатқа біледі. 17 жастағы Диас Серікбай да атасының жолын қуып, аспапты жетік меңгерген. Домбыраны ерте жастан бастап ойна бастадым. Оның себебі менің атам. Атам бала жастан бастап мені домбыраға құмар еткен. Домбыраны 7 жастан бастап, кәсіби түрде үйрете бастады. Сүйікті күйлерім Дина Нұрпейісова, Науаи, Құрманғазы, Адай, Сарыарқа, Дәулеткерей, Түркмен. Бүгін жас жігіт қалың көрерменге арнап дайындалған сахналық қойылымда атсалысуда. Бұл Серікбай Құсайыновтың 1957 жылы республикалық байқауға қатысқан сәтінен үзінді. Домбыраға деген ерекше сүйіспеншілігі сол жылы барлық көрерменді баурап алып, тіпті қазақтың әйгілі әншісі Күләш Байсейітова бұл кісіге өз батасын берген. Сарыарқаның сары даласын күмбірлеген күйге бөлеген Құрманғазы, Дина, Тәттімбет, Дәулеткерейдің ізін жалғастыратын айналайын өзім әмір сенемін. Бірнеше жыл өткен соң Серікбай ата теріскейде алғашқылардың бірі болып домбыра сыныбын ашады. Араға шамамен 20 жыл салып, бұндай бөлімнің тұсауын сол кездегі өнер училищесінде кесіпті. Өнерпаздан тәлім алғандар бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет етуде. Алғашқыларының бірі Мейрам Сексенбаев. Шәкіртінің айтуынша өнер және мәдениет саласындағы барлық жетістіктері ұстазының арқасында. Өзін тәрбиесін бере білетін, келе жатқан жастарға өнеге, үлгі бола білетін үлкен ұстаз. Бұл ұстың айта берсе өте еңбегі көп. Мен енді өзім өкінбейм. Осы домбыраның арқасында мен мейрам болдым. Домбыраның арқасында Ақбидай ансамблінің жетекшісі болдым. Домбыраның арқасында композитор болдым. Домбыраны өмірлік серігіне айналдырған Серікбай атаның 80 жылдық мерейтойы бұл жиынмен шектелмеді. Кеше ғана күйшінің құрметіне облыс орталығында облыстық домбырашылар байқау өтті. Эльмира Садуақасы, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда бокстан жасөспірімдер арасындағы облыстық чемпионат жалауын желбіретті. Онда өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 70-тен астам былғары қолғап шебері. Өзара мықтыны анықтамақ толығырақ келесі бейне материалды. Алғашқылардың бірі болып шаршаланға Шамил Ермағанбетов пен Нұржан Сатыбалдин шықты. Боксшылар 44 келі салмақ дәрежесінде қолғап түйістіріп жатыр. Қос спортшы жекпе-жектің бірінші минутынан-ақ алма кезек шабуылдардан бастап кетті. Дегенмен уақыт өте келе қызыл жиде келген Шамил оңтайлы әдістерді тамаша қолданып, қарсыласын біраз әбігерге салды. Осылайша ол 3 раундқа созылған кездесуде жеңіске жетті. Айта кетсек, бозбаланың боксқа бет бұрғанына небәрі 1 жыл ғана болыпты. Ол бұған дейін тек муайтаймен шұғылданған. Тіпті Таиландта өткен халықаралық жарыстан ақтық сынына дейін жеткен. Соперник был тяжелый. Қарсыласым өте мықты екен. Бірінші раундта кішкене соққылар алғанымен, қалған кездесулерде жинақталып жеңіске жеттім. Бүгінгі бәйгеде жеңіс тұғырынан көрінемін деген сенімдемін. Жалпы бүгінгі дүбірлі додада өңіріміздің түкпір-түкпірінен келген 70-тен астам ұл бала бақтарын сынауда. Аталмыш чемпионатта 2002-2003 жылы дүниеге келген балалар 14 салмақ дәрежесінде өзара мықтыны анықтайды. Мұнда 44-тен 88 келіге дейінгі салмақтағы жасөспірімдер жиналған.
Айта кетсек, байрақты бәсекеде озып шыққан былғары қолғап шеберлері қараша айында Павлодар қаласында өтетін республикалық сайысқа жолдама алып, онда өнер намысын қорғайды. Тоқшан Ақмағамбетова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Алдағы күндері ауарайы оң қабағын танытпақ. Солтүстік Қазақстанға оңтүстік антициклоны келе жатыр. Қазгидромет берген мәлімет бойынша демалыс күндері күндіз ауа температурасы 3-8 градусқа дейін көтеріліп, кей жерлерде 11 градусқа дейін жылы болмақ. Түнде термометр 0 мен плюс 5 аралығын көрсетпек. Ал алдағы жұмада синоптиктер жаз, күз айлармен келесі жылға дейін қоштасып алуға кеңес береді. Күндіз ауа температурасы 18 градусқа дейін жылынады, жауын шашын мен жел болмайды. Бүгінге бөлсер ақпараттар легі осындай. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын, алдағы сенбі жексенбі сәтті өтсін. Амандықта жүздескенше.